Ай, мынау сезді ма? Звондаватыр ғой. Алло, Айсара? Алло, апа. Сәлем бердік, апа. Қалыңыз қалай, денсаулығыңыз қалай, аман есен жеттіңіз ба? Иә, жеттік, жеттік. Өздерің қалайсыңдар? Уайым болдыңдар ғой. Балалар қалай? Неге уайымдайсыз, апа? Балалардың бәрін қарашаштың үйіне жинап теріп жібердік. Султан да кетті, апа. Түркия қалай екен, апа? Білмеймін. Жеткеніміз қазір. Кетіп бара жатырмыз үйге. А, жақсы. Апа, бура көз жігітті көріп қалған жоқсыз ба? Қай көшеде тұрады екен? Қайдағы бұрақ? Әй, мен қайдан білем, қайда тұрадың? Аа. Қылыш қалай, қылыш? Қылышыңыз жақсы, бір күнде өзгеріп кетеді дейсіз ба, апа? Кеше ғана кеттіңіз ғой. Жарайды, Айсара. Аман болсаңдар, соған шүкір. Апа, айтпақшы бар ғой, мен сіздің орныңызға үлкен боп қалдым ғой, я? Все под моим контролем, да, апа? Ай. Апа, мен сіздің орныңызға үлкен боп қалдым ғой, я? Бәрін мен контрольда ұстайын ғой, я? Енді сен біздің әулеттің үлкен келінсің ғой. Все, апа, бәрін былай ұстайым, апа. Жақсы. Жарайды, жарайды. Айсара, хабарластырам. Әне болды, мамама? Иә, мамаң күніне 1045 рет звондайды ғой, қан ішіп ше. Енді дұрыс қой енді, мама жын, мама. Как-никак, переживать етеді. Қалай екен анау? Қазір білесің ба, акула қаптап жүр дейді ғой. Жей қоймасын, айт тағы да звондап, жарай ма? Қылыш, қатырасың сен бар ғой. Акула акуланы қалай жейді? Ол акуланы өзі жұтады ғой, былай. Қойшы, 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 асқар, аскарбілет еткенде басқа не білесің сен? Баршы, тамақ пісірші, не істеп отырсың? Жұмыртқа жейік. Иди. Бүгіннен бастап никакой завтрак. Бұл үйден енді тамақ ішпейміз. Келіндердің қолынан ішеміз. Бір үлкендігімді көрсеткім келеді ана келіндерге. Ой, формайтеге. Үлкен үйден ішеміз тамақты. Құмаш, осы нең бар жастарда? Мазасын алмасайшы, бау, ұйықтап жатқан шығар қазір. Все, не надо. Аулақ жүрейік. Ей, тұқымың өскір. Барсаң бар, бармасаң қой. Өзім барам. Ойба, дауысын өлтіріп тұрып салмапсың ғой ете. А, өй деген нәрсе. Бір күн жүрісіне дейін салам мен оны. Да. Тұра тұра, қайда барасың? Жаса болайын мынаны қазір. Жасамашы, сол велікті бар ғой, тасташы болды. Өзіңнен 10 жас үлкен, ұят сақырлатып айдайсың да жүресің. Ә, күте тұршы айтеді. Тармазына ойы кетіп қапты мынаны. 10 жас үлкен дейді ғой. Сен көңіліңе алма, жарай ма? Оттай береді. Сенің мына бір серпінге де татымайды. Так. Ерке көктем қайтадан келді де, ерке жермен шаттығым желбіреп, арманым. Ой, 18 секундта кредитте шығарып алған мәшинең осы ма? Сәлем, Айсара. Иә. Рахмет. 18 секундта алған мәшинем осы. Айсара, кім? Қолыңды қатты тақамаш. Аралшы, айғыздап жүресің ғой. Ойбай, не болды сонша темірге жылап? Кезінде осы қылыштың бесі бетімен жүрдің ғой. Ештеңе деген жоқпыз ғой. Сендерде осы қазір темірде жоқ қой. Көрімдік берейін, мәшинең ішін көрейін деп едім енді. Жарайды енді өзің біл. Айсара, адамды күлдірмеші. Сен біреуден бір нәрсе алмасаң бар ғой, беретін қатын емессің ғой. Ойбай, сен кредитке мәшинеп тілің шығайын деп те, торымызың ұстамай қалсын бір жерде, түсіндің ба? Света, қалайсың? Жақсы, қалайсың өзің? Түріңе не болды сенің? Не болыпты түріме? Күйеуге тиген қыз кішкене ажарланып, әдемі болып кетеді ғой. Сен деген әбіржіп, ана бұдық күйеуің Жұмабектен айнымай қапсың кәдімгідей. Айсара, нервіңе тиме, а то қарғап жібереміз сені бар ғой. Қой құрсын, ренжіме, менің шутка ғой. Қарғыспен қорқытқан емес. Ой, апа, сізде қатырасыз, ә? Өзіңіз жерге кірейін деп әрең жүрген кезде не мынау шелектеп алма тасып? Көмектеспей ма балаларыңыз, немерелеріңіз қайда? Күшті жатсың ғой, жаным. Не ғой? Дұрсе, үйге кіріп жатайық та, кішкене әңгімелесіп. Қош, Асқар, апам жоқты, демалмайыншы. Сол ғой енді, как раз апам жоқта, кішкене әңгімелесіп. Өзімді күшті сезініп тұрмын. Ей, тұқымың өскірлер, көттеріңе күн түскенше ұйықтайсыңдар ма?
не жатсы мынау? Апа? А? А, ойбай, деше, сәлем бердік, қалайсың? Саласың. Шошып кеттің ба, елің екен? Иә. Жарайды, анда мен кеттім. Сен қайқа барасың? Рабешкаға. Не осы сенікі? Далақ-далақ ет жүгіргенше ана, Мәдібек пен Балқияны шақыра кел. Шешесіңе не болды? Естімедіңдер ма не? Жоқ, естімедік. Ой, мен енді апамның орындамын. Бүкіл үйдің тірлігін маған аманат етті апам. Пожалуйста. Ой, не болып тен соншама? Сен асылым, ой пойыңды қой, түсіндің ба? Жаттың ғой неше жыл, қаннен қаперсіз. Түске дейін ұйықтап ау. Үйің анау, төрден босағаға дейін ағып жатыр. Марш, шайыңды ғой. Сен де бегом. Көрейін үйлерімді. Бұғып атасындар ғой, бұғып. Бір үйге ие бола алмай жүрсің. Салондағы жұмысыңды қоя саласың ау сен. Салонның вообще не қатысы бар бұнда? Менің бір жатқанымды көре алмай кеттіңдер ғой тегі барлығын. Енді маған не қыл дейсің? Сенің косягың үшін Айсарадан ұрыс естідік. Сенің косягың косягың демей, сол жерде күйеуім сияқты бір жақтасып көмектессең болады ғой бірдеңе деп. Айсараға мен не деймін? Сен еркек емессің ба? Болады ғой бірдеңе айтуға. Қумашсың. Кеттім мен.